2000 тұрғыны осылайша ұтысқа ұмтылған Нұрсултан қызыл жолақ кенді. Еліміз бойынша пневмониямен науқастанғандардың саны күрт азайғанымен олардың өлімі. Өлім-жітімі төмендемей тұр. Яғни тәулігіне ковидтен көз жұматындармен шамалас екен. Енді коронавирус жұқтыратындардың саны едәуір артып, инфекциялық ауруханалардағы төсек орынның 70% толса, елімізде қатаң карантиндік шектеулер болуы мүмкін. Қаңтар айынан бастап коронавирустық пневмониямен науқастанғандар саны тәулігіне шамамен 100-ден асса, бүгінде бұл диагнозды дәрігерлер 20 шақты науқасқа қойып отыр. Есесіне коронавируспен ауыратындардың саны көбейіп кеткен. Мәселен, бүгін тәулігіне 1000 адам қауіпті індетті жұқтырса, бір ай бұрын бұл көрсеткіш 700-дің шамасында болған. Коронавирустық инфекция теріс нәтижесі бойынша аурушаңдық 2020 жылғы қазан айынан бастап төмендеу белгіленді. Нұрсұлтан қаласына алсақ, 1 тамызда ай бойынша 2867 жағдай тіркеліп еді, ал қазан айынан бастап 844. Және қазір ең соңғы қаңтар айынан бойынша 2021 жылғы 87 науқастар тіркелді. Яғни республика бойынша өкпесі қабынып пневмониямен ауырғандар саны тамыз айында 25 мыңнан асып жығылса, қазанға қарай бұл көрсеткіш 5 мыңға жуықтаған, ал қаңтар айында 2 мыңды құрапты. Пневмониямен науқастанғандар саны бірте-бірте азайғанымен қайтыс болғандардың саны қысқармай тұр екен. Мәселен, министрліктің бүгінгі жариялаған статистикасында коронавирустық пневмония жұқтырғандардың саны бір күнде 18 болғанымен, бұл аурудан көз жұмғандардың саны ковидтен қайтыс болғандармен шамалас екен. Ал ковидті жұқтыру қарқыны бәсеңдемесе, қатаң карантиндік шараның болатындығын министрлік ескертіп келеді. Барлық инфекциялық ауруханалардың төсек қоры 70%-дан жоғарыласа, онда жағдай ушықты деп бізде біраз жанағы, біраз мекемелер, біраз нәрселер жабылады. Наурыздан бері елімізде 2500-нан астам науқас ковидтен көз жұмса, тамыздан бері пневмониядан 584 кісі қайтыс болған. Ал қазіргі уақытта 27 мың адам осы екі диагнозбен арпалысуда. 49 пациент хал үстінде жатса, 268 адамның да жағдайын ауыр деп бағалап отыр дәрігерлер. Әйгерім Ердәулет, Информбюро. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро, ақиқатын айтайық.